Нөмір 668 бөлігі бойынша санды табыңдар. Енді тақырыпты қайта жақсылап қарап шығамыз. Санның бөлігін таққан кезде, мысалға егер бізде би деп айтса, 80-нің 4-тен 1 бөлігін тап десе, 80-ді 4-тен 1-ге көбейтеміз. Ал бөлігі бойынша санды таққан кезде, 4-тен 1-і 4-тен 1-і 80-ге тең болатын санды тап десе, онда санды сол бөлшекке бөлеміз. Енді бөлудің ережесі қандай еді? Біріншісін өзгенше жазамыз, арасын көбейтуге ауыстырамыз, мынаны алмастырамыз. 4-тен 1-ді алмастырсақ 4 болады. Мына жерде 10-нан 1-ді алмастырсақ 10 болады. 2-ден 1-ді алмастырсақ 2 болады. 5-тен 1-ді алмастырсақ 5 болады. Енді осыларды көбейтіп жазып қоямыз. Мына жер 320. Демек 320-ның 4-тен 1-і 80 болады. 4, егер санның бөлігін табу болса, 320-ны 4-тен 1-ге көбейтеміз. Ал 4-тен 1 бөлігі 80 болатын санды тап десе, бөлігі бойынша санды табу. 80-ді 4-тен 1-ге бөлеміз. Мына жерде 100 болады, мына жерде 60 болады, мына жерде 100 болады. Демек, тексеріп шықсақ болады. 100-дің 10-нан 1 бөлігі 10, 60-дың 2-ден 1 бөлігі 30, 100-дің 5-тен 1 бөлігі 20. Мына жерде 60 көбейтілген 3-тен 4 деп ауыстырып жазамыз. Номиналы қысқаратта 20 болады. Демек 20-ны 4-ке көбейтсек 80. Келесі мына жақта дәл осылай 90 көбейтілген 3-тен 5 тең болады. 10 көбейтілген 2-ден 3 тең болады. 50 көбейтілген 5-тен 6 бөлу көбейтуге ауысатта алым мен бөлім алмасып түседі. 30 көбейтілген 3-тен 7 тең болады. Енді қысқартып көбейтіп жазамыз. 90 мен 3-ті қысқартсақ мына жер 30, 30 мен 5-ті көбейтсек 150. Демек 150-дің 5-тен 3 бөлігі 90. 10 мен 2-ні қысқартсақ 5, 5 пен 3-ті көбейтсек 15. 50 мен 5-ті қысқартсақ 10, 10 мен 6-ны көбейтсек 60. Мына жерде 30 мен 3-ті қысқартсақ 10, 10 мен 7-ні көбейтсек 70. Демек 70-тің 7-ден 3 бөлігі ол бізде 30. Міне 70-ті 7-ге бөлсек 10 болады, оның 3 бөлігін алсақ 30 болады.